балаңыздың ағзасындағы паразиттерді мүлде тазаламаңыз. Себебі паразиттердің бізге тигізер пайдалары өте көп. Паразиттер өз кезегінде өкпе қуысына кіріп, бізге құрғақ жөтел және терең тыныс алуды қиындата алады. Балаңыздың болашағынан үміт күтетін болсаңыз, міндетті түрде ағзасындағы паразиттерін тазалауына көмектесіңіз. Бізге қайнаған су қажет. Үстіне басбармақтың көлеміндей имбир қажет. Үккіштің көмегімен ұсақтап қайнап жатқан суға саламыз. Қайнап жатқан судың үстіне 2-3 дана сарымсақты саламыз. Сарымсақ ғылыми дәлелденген вирустар мен бактерияларға қарсы аллицин, яғни мықты антиоксидант. Және үстіне 1 ас қасық табиғи бал саламыз. Бал тыныс жолындағы нерв талшықтарын тыныштандырады және қабынуға қарсы қасиетке ие. Барлығын жақсылап араластырып, суытып қоямыз. Сүзіп алып, арнайы ыдысқа құйып ішеміз. Күнде таңертең аш қарында және ұйықтар алдын 3 күн қатарынан ішетін болсаңыз, сіздің ішектеріңіз тазарып, өкпе қуысының қан айналымы жақсарып, тыныс алу жүйесіндегі аурулардан айығатын боласыз. Сізге өкпеңіз рахмет айтатын болады. Осындай пайдалы ақпараттарды жоғалтып алмас үшін каналыма тіркеліп кетіңіз.